Армысыз көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Бізге бүгін скайп арқылы Алакөл ауданының әкімі Әлібек Жаханбаев байланысқа шығып отыр. Әлібек Әскербекұлы, жағдайыңыз қалай? Қайырлы күн, құрметті Айнұр Төлеуқызы. Рахмет, жағдайымыздың бәрі бірқалыпты. Негізінен ауданда әл-ауқат бірқалыпты. Халықтың жағдайы жақсы. Даусыңыз маған анық естіліп тұр. Менің даусымды да анық ести алып отырсыз ба? Жақсы естіп отырмын. Жақсы. Негізінен осы Алакөл ауданы Қытай мемлекетімен иық тіресе орналасқан аудан болып табылады. Соған байланысты мынау екінші толқын ықтималдығына дайындықтар қарқынды жүріп жатыр деген ақпаратты оқимыз. Алакөл Өскемен жолына санитарлық бекеттер қойылды ма? Енді өзіңіздің жаңа айтып өткеніңіз өте дұрыс. Былтырғы жылы осы мынау COVID пандемия басталғаннан бері біз осы бірінші осы чекараны жақсы бекіттік деп айтсам, мен қателеспеймін. Себебі сол бірінші күннен бастап облыс әкімі берген тапсырмаға сәйкес осы Алакөл ауданы мен Панфилов ауданы чекарада болғандықтан осы Қытай Халық Республикасынан шыққан кезде біз түгелдей о жақты жаңағы керекті құрал жабдықтармен анау кеденінен бастап түгелдей біз жұмыстар жүргіздік. Соның нәтижесінде бұл жақтан бізге індет кірген жоқ деп айтсам болады. Ал енді мына жаңа өзіңіздің қойып отырған сұрақ, жаңағы Шығыс Қазақстан облысымен біз облыстық бас дәрігердің қаулысына сәйкес осы мына Шығыс Қазақстанда кей кезде бір-екі айдың уақытында жаңағы коронавирус өте қатты деген кезде біз бекет қойдық. Бүгінгі таңда бекетті алып тастадық. Себебі жаңағы Шығыс Қазақстан облысы қызыл зонадан шыққан соң бізде бекетті алдық. Бүгінгі таңда бекет алынды. Яғни ол санитарлық бекеттің орналасуы көрші облыс пен аудандардың қызыл аймақта қауіпті жағдайда болғанына тікелей байланысты ғой? Өте тікелей байланысты. Себебі біз бұл жерде айта кететін жағдай, жаңағы көрші облыста қызыл зонада болған кезде ол жақтан мысалы күніне 10-12 автобусқа дейін жаңағы пассажирлер жүрді. Жолаушылар жүрді бірінші кезекте. Олар мысалы Үржар ауданынан келді, Мақанша ауылынан келді, Семейден келді, Аягөз жаңа Шығыс Қазақстанның Өскеменнен келді. Сол кезде бірінші бізге келіп, бірінші тоқтайтын аялдамасы осы Алакөл ауданының жаңағы аумағында болды. Біздің мына чек бекетіміз бар, сол жерде тамақтану орындары, басқа да қажетті дүниелер, жаңағы автозаправочный станциялар бәрі сол жерде орналасқан. Сол жерге келіп олар бірінші сол жерде тоқтады. Сол тоқтаған кезде енді өздеріңіз жақсы білесіздер, ол жерде тамақтанады, басқа да жағдай өте қауіп. Ол тек қана Алакөл ауданын емес, ол бүткім облысқа, жаңа Алматы қаласына да қауіп төндірді десе мен қателеспеймін. Ол бізде тоқтайды, Сарқанд ауданында тоқтайды, Талдықорғанда тоқтады, ары қарай Қапшағай, Алматыға дейін барып тоқтады. Сол жаңағы бекет қоймай тұрған кезде бір екі жетінің ішінде Алакөл ауданынан да 20-ға жуық адам осы дертпен ауырды. Соны шепті қойдық, шараларын көрдік. Міне уже бір айдың төңірегінде Алакөл ауданында онда жаңа жаман ауру тіркелген жоқ. Ал енді қорғанған дұрыс қой, сыртқы облыспен жаңа көрші аудандармен қорғаныс жайында айтып жатырсыз. Өзіңіздің халықтың жағдайы қазір қандай? Қанша адам ауырып жатыр? Халқыңыздың қанша пайызы осы ауруға шалдықты? Екінші толқын қалай жүріп жатыр? Енді Айнұр, мен толық тоқтала кетейін, рұқсат болатын болса. Біз білгіміз келеді Алакөл ауданының халқының қазіргі ахуалын, сондықтан толық тоқталғаныңыз дұрыс. Осы COVID ауруымен осы 27 мамырдан бастап бізде бүгінгі күнге дейін 252 жағдай тіркелген болатын. Оның ішінде симптомы 119, симптомсызы 133. Бүгінгі таңда осы 252 ауру түгел емделіп шықты. Сонымен бірге осы пневмония дейміз ғой, өкпе ауруы, 34 адам ауырған. Бүгінгі таңда 7 адам, бізде бүгінгі осы кейінгі 10 күннің ішінде 7 адам ауруханада жатыр. Әрине алғашқы кездерде өте бізге қиын болды. Жаңа емдеу протоколы біз басында неше рет өзгерттік. Соның салдарынан біз бас кезінде бірталай кемшіліктер жіберіп алғанбыз. Бүгінгі таңда бұл ауруларды қалай емдеу керек екенін, қандай дәрі дәрмек қолдану керек екенін біздің дәрігерлер осының бәрін жақсы игеріп алды.
Соның арқасында бүгінгі таңда бір ауыр халде қатты қиналып ауырып жатқан аурулар жоқ. Біз уақытында қазір мобильный группалар әрбір сельско округтарда жұмыс жасап жатыр. Ол жерде мобильный группаға сол ауылдық әкімнің мамандары, мед работниктер сол ауылдағы ұйымдастырып, күнделікті жаңағы аралап, көріп, жаңағы ем-дом қабылдайды. Жаңағыдай өте бір ауру шында да бір қауіпті болатын болса, аудандық ауруханаға жіберіледі. Біз былтырғы жылы үлкен бір көмек, мынау мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің аясында ауданға компьютерлік томография қойған болатынбыз. Соның осы компьютерлік томографияға әкеп түсіреміз, жаңағы өкпесінің жаңағы зақымданған жерін анықтап, соған сәйкес біздің дәрігерлер ем қабылдап, ем беріп, уақытында емдеп жатыр. Бүгінгі таңда осы бір ауырып жатқан қатты сондай бір қауіпті бір жаңағы реанимацияда жатқан адамдар жоқ. Уақытында емді қабылдап, дәрі-дәрмек жеткілікті, соның арқасында жағдайдан шығып отырмыз. Қанша мобильді топ бар? 25 мобильді топ бар ауданда. Әрбір округте бір-бірден үш арал қаласында 5 мобильді топ. Негізінде екінші толқын кезіндегі дәрігерлер қазір толығымен дайындалып алды деп айтып жатырсыз ғой. Не маман тапшылығы бар ма ауданда? Енді әрине, мысалы, маман тапшылығы инфекционист. Енді бір жерде маман инфекционист керек қой. Ауданда инфекционный жаңағы отделение бар. Ол жерде жаңағы дәрігерлеріміз инфекционист дәрігер бүгінгі таңда а дегенде бізде жеткіліксіз болған. Қазіргі таңда сол жерде өзі мамандарды оқытып, осы салаға біз мысалы көңіл бөліп, бүгінгі таңда осы инфекционист дәрігерлермен қамтамасыз еттік. Ол енді мен толық қамтамасыз еттік деп айта алмаймын. Действительно, керекті мамандар әлі де бізге қажет. Ол жөнінде жұмыстар жасап жатырмыз. Биылғы жылы мына университеттермен жаңағы медициналық мысалы Семейдегі, Алматыдағы осылармен біздің бас дәрігер былай не өткізіп, телефонмен сөйлесіп, біз керекті мамандарды өзімізге шақыртып, нәтижесінде 9 маманды, жас маманды біз бір жұмысқа қабылдадық. Сіздің сөзіңізден түсінгенім, ауданда негізінен арнайы жұқпалы аурухана жоқ, аурухананың ішінде, аудандық аурухананың ішінде бөлім бар. Дұрыс түсіндім ба? Өте дұрыс. Аха. Бірінші толқын кезіндегі осы бөлімдегі төсек орындар саны аздық еткен жоқ па? Бізде төсек орындар ол жерде аудандық инфекционный больницада бар жоғы 20 төсек орын болған. Біз оны жаңа 40-қа дейін ұлғайттық. Оның өзі аздық еткен соң, мына бізде ауданда мына әскери бөлімдер, министерство обороның жаңағы үлкен военный лазареті бар, госпиталі. Сол жерде біз түгелдей өзімізге алдық. Ол жерде 120 орынға төсек дайындадық. Сол төсек, мысалы, Шарал қаласында инфекционный отделениеде 40 төсек, военный лазаретте 120 төсек, достық ауылдық больницасында 60 орындық төсек дайындадық та, осының нәтижесінде жаңағы аурулармен жатқызу емдеу мәселесі осылай төсек орынмен осылай шешілді. Енді жатқызу мәселесі тағы бөлек та, ол ауырған адамдарды ауруханаға жеткізу тағы бір мәселе ғой. Жедел жәрдем жеткілікті ма? Жаңа жедел жәрдем алдыңыздар ма сіздер? Енді біздің ауданда енді нақтысын айту керек. Бүткін қазір жедел жәрдем мәселесі орталықтандырған ғой. Талдықорған қаласында орналасқан. Біздің аудандағы әрбір елді мекендегі жаңағы жедел жәрдем машинасы бар. Біз тағы да биылғы жылы облыс әкімінің қолдауымен 2 жедел жәрдем машинасын алдық және 1 жылжымалы диагностикалық медициналық кешен автобусты алып қолданып отырмыз. Оның үстіне біз біргеміз жаңағы Нұр Отанның акциясында бізге облыстан 2 жедел жәрдем көлігін алған болатынбыз сол аурудың кезінде. Ол негізі бізде Шалғай орналасқан аудандар, ауылдар бір-бірімен өте алыс. Сол жаңағы 2 сонда бізде 5 автокөлік жаңағы скорый помощь машинелерін алып, олар қызмет жасап жатыр. Шалғай орналасқан деген сөзді айтып қалдыңыз. Шалғайдағы жаңағы ауыл округтерінің, ауылдардың ахуалы қалай? Ауырғандардың ішінде шалғайда орналасқан адамдар бар ма? Бағана сіз айтып өттіңіз, қанша адамның ауырғанын солардың ішінде. Жоқ әлде аудан орталығы халық тығыз орналасқан жерден шығып отыр ма?
енді жаңағы мен 250 бекет адам дедім ғой. Соның менде толық статистикасы бойынша негізінен әрбір ауылда ауырған адамдар болды. Негізінен ауданның орталығынан ауырды, 114 адам ауданның орталығынан, қалғандары елді мекендерден ауырды. Мына осы бірінші жаңа балнасы дейміз ғой, ол кезде бірінші толқынның кезінде жаңағы осындай жағдай болды. Мына екінші толқын басталған кезде негізінен елді мекендерден шықты. Мына екпінді ауылдық округінен шықты 10 адам. Сол кездерде біз екпінді ауылдық округін түгелдей блокпосттар қойып, екі жетіге карантинге жаптық. Соның нәтижесінде осыны тоқтата білдік. Жаңағы мына 252 адамның ішінде 70-ке жуығы әскери бөлімдердің әскери адамдар. Олар үйде айтатын себебім, мына жаңағы армияға шақырылған азаматтар келген кезде біз бәріне ПЦР тест алдық. Соның кезінде жаңағы көптеген ел Чинкенттен келді, оңтүстік Қазақстан облысынан, шығыс Қазақстан облыстарынан келді, Қарағанды облысынан келді. Сол жерде президенттер келген кезде солардың ішінде жаңағы 50-ден артық жаңағы біздің әскери балдарымыз ауырды. Оларды уақытында жаңа әскери бөлімдердің өзін карантинге жауып, сол жерде емдеп бәрін реттеп алдық деп айтсам. Шалғай ауылда орналасқан халықтың қазіргі білім алу мәселесі қалай шешілген? Балалар білімді қандай жолдармен алып жатыр? Ол жақта интернет бар ма? Интернет арқылы білім алып жатыр ма? Осын түсіндіріп өтсеңіз. Енді бұл шалғай жатқан ауылда жатқан әгі білім алу мәселесі, ауданда өзі 44 мектеп бар, 14512 бала оқуда. Негізінен біз енді мына 26 мектепте 1 мен 4-ші сыныпқа дейінгі сиымдылығы 180 оқушыға дейінгі 18 мектепте штаттық режимде оқытып жатырмыз. Офлайн түрінде оқып жатқан оқушылардың саны 6994, онлайнмен оқып жатқан оқушылардың саны 7518. Но біз карантин кезінде санитарлық талаптар сақтай отырып, мектептерге жаңағы керекті туннеліне дейін санитайзер, антисептиктерге дейін түгел қамтамасыз еттік, жаңағы штаттық режимде оқыған. Енді онлайн оқып жатқан біздің ауданда енді барлық жерде 100% интернетпен қамтамасыз етті деп мен өтірік айта алмаймын. Міне осындай сұраныстар елді мекендерде жазды. Біз жаңағы білім саласының қызметкерлері әрбір баламен, даже WhatsApp-пен де оқытқызып, осыларға жәрдемін жасап керек болатын болса, жаңағы әрбір балаға жеке интернеті жоқ жерлерге кезекші мұғалімдерге дейін тағайындалып, әрқайсына өздерінің жаңа көмектерін көрсетті. Ал енді интернетпен қамтамасыз ету мәселесі. Бүгінгі таңда біз міне осы биылғы жылдың өзінде мына бізде Байзерек деген Жыланды ауылдық округі мен Лепсі ауылдық округінде үлкен бір ауыл бар. Сол жерге біз қазір мына Билайн байланысын орнаттық. Сонымен бірге Теледва дейін Қоңыр ауылына орнаттық. Осы екі ауылға орнатқан кезде төңірегіндегі 7-8 ауылды түгел интернетпен қамтамасыз ету мүмкіндік пайда болды. Бұлар енді частный компания, біз солармен келісім шартқа отырып, өздерінің қаражаттарына мемлекеттік бағдарламасының аясында жаңа екі ауылға интернетпен қамтамасыз етті. Енді қамтамасыз етілмей қалған ауылдар бар ма? Қамтамасыз етілмей қалған ауыл кішкентай, мысалы ауылдар, станциялар бар. Мысалы теміржолдың бойында орналасқан разъездер бар. Ол жерлерде действительно интернет жоқ жерлер бар. Ол жердің балалары мысалы көп баланы біз мысалы интернатта оқып жүрген балалар болатын. Олардың барлығы жаңағы разъездегі балалар интернатта 1-ден 4-ке дейін интернаттарда оқытып, оларды қамтамасыз еттік. Енді разъездегі балаларға жаңағы тапсырмаларды мұғалімдер арқылы беріп, осында мен оқумен қамтамасыз етіп отырмыз. Жаңа айтып отырсыз, Жыланды ауыл деген сөзді айтып қалдыңыз. Мен әлеуметтік желіден қараған кезде көбінесе осы ауылдың тұрғындары жол мәселесіне көп тоқталады екен. Жол мәселесі қашан реттеледі? Жалпы сіздердегі жол мәселесіне тоқталайықшы, Алакөл ауданының. Енді жол мәселесі, экономиканың күре тамырысы жол ғой. Жол мәселесі былтырғы, биылғы жылда мемлекет басшысының, облыс әкімінің тікелей назарында отыр. Бір жылдың ішінде біз 333 километр мысалы республикалық жол бар. Ол Талдықорған Өскемен жолы, үлкен сити компаниясы жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі таңда сол 333 километрдің 220 километрін қолданысқа берілді.
енді қалған ар жағында 90-100 километрдей жерлер бар. О жерде основном ана нелер негізінен жаңа көпірлер сондайлар қалып отыр. Онды енді жұмыс қолданысқа береміз деп отырмыз. Сонан кейін Шарал достық бағытындағы 184 километр жол басталды. Бүгінгі таңда 70 километрін біз аяқтап біттік. Қалған шақырымын, 200-ден артық шақырымын үлкен қыран компаниясы, сонан кейін VI Group компаниялары жұмыс жасап атыр. Оларды жоспарымыз бойынша келер жылы біз қолданысқа береміз деген жоспарымыз бар. Ал енді облыстық жолдарға келетін болсақ, 500 километрден артық облыс жол бар. Жаңағы ол мысалы Қабанбай Көктұма бағытындағы. Ол жерде біз облыстық жол, ол жерге 1 миллиард 700 миллион қаражат бөлініп, бұл жұмыс қазір қолға алынды. Жол жөнекей 9 көпір жасалып жатыр. И жаңағы 100-ден артық шақырым жер жаңа облыстық жол. Жаңа өзіңіз айтып отырған Жыланды ауылына жолдың мәселесін айттыңыз. Биылғы жылы біз 22 километр Қабанбайдан жаңағы Ашым ауылына дейін жолды толық күрделі жөндеуден өткізіп біттік. Оның алдыңғы жылы 19 жылы Жыландыға дейін 10 километр ол жол жасалған. Енді бүгінгі таңда әрбір ауылдық елді мекендерде жолдар жасалып жатыр. Ол енді действительно жол бүгінгі таңда халықтың арасындағы көтерілетін мәселе негізінен жол мәселесі, жаңағы байланыс мәселесі, көшенің жарығы, ауыз су мәселесі, сонан кейін жаңа жылу мәселесі. Ең бүгінгі таңда бұрындары көптеген мәселелер көтерілетін, жалақы мәселесі, зейнетақы мәселесі, тағы да басқа нәрселер көптеген мәселе көтерілетін. Оның барлығы бүгінгі таңда шешілді. Ал жаңағы мен айтқан жаңа төрт бағыттағы жұмыстарды біз өзіміздің жоспарымызға кіргізіп, осы бағыттарда жұмыстар атқарып жатырмыз. Ал жұмыссыздық мәселесі ше? Оны қалай реттеп жатсыз? Жұмыссыздық мәселесі енді ауданда бүгінгі таңда 4-3% құрайды. Ол даже облыстық деңгейден де төмен. Бізде мысалы бір ғана мысалға келтіріп өтейін. Мысалы жаңағы жол Ситик компаниясына 1000-нан артық адам ауылдың тұрғындары сол жұмысқа кірді. Орташа жалақы 150-200 мың теңгенің төңірегінде. Сонымен бірге жаңағы мына Шарал достық жолына да екі компания жұмыс жасап жатыр. Ол жерде 500-ден артық адам жұмысқа кірді. Соның осы екі бір жолдың өзінде біздің ауданда 1500-ден артық адам жұмыспен қамтамасыз етілді. Ал енді мына өзіңіз жақсы білесіз. Енді менің алдымда да әрбір аудан өзің есептерін сіздермен сұхбаттасып есептерін беріп отыр ғой. Олар да бәрі тоқталып өткен шығар. Биылғы жылы осы мына пандемияның кезіндегі үлкен бір қолдау болған дорожная карта занятости жаңағы осы үлкен қолдау көрсетті десе мен қателеспеймін. Жол картасы бағдарламасы ғой. Жол картасы бағдарламасымен 57 жобаға 4 миллиард 400-500 миллионға теңге жуық біз қаражат алдық. Оның ішіне негізінен әрбір елді мекенді қамтамасыз еттік. Сол елді мекендегі жүрген жұмыссыз азаматтардың барлығын осындай жұмысқа біз тарттық. Мысалы осы төтенше жағдайдың кезінде көптеген азаматтар, мысалы ауылда тұратын, Алматы қаласында басқа қалаларда жұмыс жасағандар осы ауылға келді ғой. Солардың өзімен жеке-жеке сөйлесіп, сол уақытша болса да, сол мысалы сол төтенше жағдай біткенше, сонан кейін жұмыс жаңа құрылыстардың объектілері біткенше, қолынан іс келетін азаматтардың бәрін жұмысқа тарттық. Нәтижесінде 1500-ден 1700-ге жуық адам осы жол картасымен жұмысқа тартылып, барлығы жаңа жұмыстарын жасады. Кәсіп саласына қалай әсер етті карантин? Енді бірінші айта кететін мәселе, мынау кәсіп саласында да мысалы көптеген қиындықтар туды. Аудан бойынша өзі 644 нысан бар. Біздің оның ішінде мысалы сауда орындары, тамақтану орындары, және тұрмыстық сервистік қызмет көрсету объектілері бар, базарлар бар. Біз төтенше жағдайдың кезінде мысалы көптеген нәрсені жаптық қой, азық-түлік магазиндері істеп тұрды. Сонан кейін адамның өміріне қажетті нәрселерді сататын сауда орындарын ғана жұмыс жасап қыздық. Сонда ауыл шаруашылығындағы керек нәрселер жұмыс жасалды. Ал енді екі ай біз мысалы жаңағы базарларды бәрін жаптық. Ал енді мына тамақтану орындарында толық жаптық. Мысалы үлкен-үлкен мысалы 50 орынға дейін аштық, 30 орынға дейін, соны 50 орынға дейін аштық. Енді одан үлкен жаңағы ресторандар, кафелер бар ғой, тойханалар, олардың бәрі бүгінгі дейін жұмыс жасап тұрған жоқ. Әрине,
Әр кім енді өзінің жұмысын ашу үшін, жұмыс жасату үшін жақсы-жақсы осындай объектілерді салды. Енді ол объектінің содержаниесінің өзі қымбат па? Бүгінгі таңға былай айтқанда жылуы бар, светі бар, суы бар, басқа нәрсесі бар. Ол енді қиындықты мойындау керек. Бірақ та олар толық жабылып, әйтпесе мен енді жұмыс іздеп тұрған жоқ. Олар мына заказ бойынша, сұраныс бойынша, тапсырыс бойынша өздерінің қызметтерін әлі күнге дейін атқарып жатыр. Енді жаңағы төтенше жағдайдың кезінде, одан кейінде де біз 42.500 теңге жаңағы жұмыс жасамаған, жаңа тоқтатпаған қызметкерлерге де біз қаражат бердік. Мысалы, қанша адамға бердіңіздер 42.500 теңге? 16.790 адам 753 миллион теңгеге алды аудан бойынша. Енді сонымен бірге кейіннен бірақ та біз өз тарапымыздан сол жаңағы кәсіпкерлерге де басқа да жағдайларға, мысалы өзіміздің тарапымыздан қалай қолайлы жағдайлар болды, басқа да мәселелер болды, біз мысалы шешіп беріп отырдық. Қазір енді азық түлік қымбаттауын байқап жатырмыз дейді мамандар. Сіздер осы азық түлік бағасын тұрақтандыруды қалай жүзеге асырып жатырсыздар? Енді азық түлік мәселесі де мысалы ол нарыққа байланысты ғой. Мысалы көптеген, мысалы өзімізде өндіріп жатқан өнімдер мәселесін шешу өте оңай, ал бізде өзімізде өңбейтін, өндірмейтін мәселелеріміз бар. Мысалы чай, қант, тағы да сол сияқты мысалы көптеген мәселелер бар. Олар енді сол нарықтың бағасына байланысты. Мысалы оптом дейді ғой, бір жерден бірақ сатып алатын жерлерде көтерме бағамен, көтерме бағамен сатып алатын бағаға байланысты. Енді бұларды енді бәрі неде отыр, жаңағы бақылауда. Өздерінің алған бағасынан жаңа 10-15% дейін өзі көтерме ақы қосады да сонымен сатып отыр. Әйтпесе әлгі бірінің үстіне бірін қосып сатқызу мәселесі, біз оған жол беріп отырғанымыз жоқ. Ал енді өзімізде шығып жатқан товарлардың мысалы үлкен компаниялар бар, ет өнімдерін шығарып жатқан, сүт өнімдерін шығарып жатқан. Олар сол өзі біз әр жексенбі сайын ауданда ауыл шаруашылық өнімдерінің жаңағы несін, жәрмеңкесін өткізіп отырдық. Мысалы осы ол тек қана аудандан емес, мысалы Қоғалының картошкасын әкеткіздік, Чеңгелдінің жаңағы пиязын әкеткіздік. Сол сияқты қай жерлерде жақсы товарлар бар, сол кәсіпкерлермен келісіп, бізде өзде әлеуметтік магазиндер бар, жаңағы осы ауданнан шыққан кәсіпкерлер бар, солар мысалы алып келіп базарда осы қыстың алдында деп айтсам болады, қысқа дайындық жұмыстарын, қысқа азық түлікпен қамтамасыз ету. Енді Алакөл ауданында негізінен ауылдық жерлерде тұрамыз ғой, әрқайсысы өздерінің мысалы огородында өсірген дүниелері бар, басқа нәрсесі бар. Осы дайындықтарды өзіміз жасап алдық. Бүгінгі таңда енді әрине бүгінгі таңда қазір көкөністің бағасы, мысалы қиярдың бағасы, қызанақтың бағалары базарда мына жаңа жылдың алдында, жылда баға өзгеріп осы мейрамның алдарында баға өседі. Біз осыны бақылап отырмыз, бірақ та бүгінгі таңда осы базардағы жаңағы мен айтқан дүниелердің бағалары азда болса 100 теңгеге болсын көтеріліп отыр. Әлібек Әскербекұлы, мына қараңызшы, мысалы біз негізі қаулы бойынша белгілі бір шектеулер бар, иә, біздің елде. Мысалы той жиын жасамау, салтанат шараларды өткізбеу деген секілді, сонымен қатар бетперде тағып жүру деген секілді шектеулер бар. Ол шектеулерді бұзған адамдарға арнайы айыппұл салынады. Дегенмен де біз бұрын еркін өмір сүрген, той жиынға барып жүретін халық бірден шектеуге бағынғысы келмейді. Барлық жерде мысалы айыппұлдар салынып жатыр. Сіздерде айыппұл қанша жиналды? Көбінесе қандай тәртіптер бұзылады ауданда? Енді мен енді жаңағы карантин шаралары бұзған үшін жауапкершілікке 58 жеке тұлға және 2 жеке кәсіпкер 58 айыппұл, ол 3.014.000 теңгеге жаңа штрафтар салынды. Оның барлығы өтіліп алды. 3 материал мысалы сотқа орындаушыларына жіберіліп отыр. Әрине бұл жерде енді адамбыз ғой, былай айтқан кезде пендешілік жасаймыз, көптеген мәселелерге көңіл бөлмейміз. Мен өзі күнделікті бізде облыста штаб отырыс өтіреді, мына онлайн. Оның кейін өзіміздің ауданның штабына отырып жұмыстарын өткіземіз. Ол жерлерде жаңағы құзырлы органдарының өкілдері түгел қатысады. Ішкі істер органы бар, санэпидстанция бар, больница бар, тағы да біздің осы аудандық жаңағы бөлімдердің басшылары бар. Сол жерде әр нәрсені біз талқылаймыз. Негізінен
мына көбіне кетіп жатқан кемшілік мына бетперде мәселесі. Енді керекті жаңағы антисептиктер мен басқасы мен барлық магазин, жаңа қызмет көрсететін орындары оның бәрі толық қамтамасыз етілген. Бізде көбіне жаңағы нені бұзатын, жаңағы карантиндік шараларды бұзатын ол былай айтса мысалы таксис. Таксис мысалы ол мен бәріне түсіндіріп айтамын, ішкі істер органдарына да айтамын, ол мысалы адам тасиды. Ауданның өзінде, Шаралдың өзінде күнде мысалы бір 50-60 такси жүреді десе мен қателеспеймін, жеке таксилер. Олар мысалы бір жағына 4 адам апарса, екінші жағына сол басқа 4 адамды алып келеді. Ең негізінен осылардың біз сұрайтынымыз, оларды осы оларға айтатын жаңа ескерту жасайтынымыз да негізінен осы таксистерге, соның кейін сауда орындарында, базарларда жаңағы осындай кемшіліктер өтеді. Соның кейін тағы да бір айта кететін мәселе, жазда көптеген осындай мәселеге біз нетіп отырдық. Жаңағы қалай айтсам болады, біз енді өзі қазақ халқы қонақ шақырғанды, қонаққа барғанды, құдалық жасағанды жақсы көреміз ғой. Қанша өзінің шектеулері болса да осыған қарамай, мысалы үйлерінде, басқа жерлерде жаңағындай той томалақ өткізген адамдардың үйлеріне бар тарқақтық деп айтсақ та болады. Кейбіреулеріне штрафын да салдық, алдын ала ескертулер жасадық. Енді кемшіліксіз дүние жоқ, ол кемшіліктер болды, бірақ та кемшіліктерді ақырын-ақырын енді қалпына келтірдік. Жаңағы мен айтып өткен жаңа 3 миллионнан артық жаңа штраф салынып, оның бәрі өндіріліп алынды. Сіздердің аудан жалпы өзінің діттеген экономикалық үдесінен шыға алды ма? Жоқ әлде күтпеген жерден экономикалық жағдай төмендеп кетті ма? Осыған бір сараптама айтып өтсеңіз. Енді біз ауданда өзіміздің жоспарды құрамыз. Ол жоспар құрған кезде әрбір мысалы ауыл шаруашылығы бар, өндіріс саласы бар, инвестиция тартуы бар, жаңа құрылыс саласы бар, үй салу мәселесі, мысалы туризм мәселесі, осыдан бәрін жоспарладық. Бірақ та мысалы осы карантин болды екен деп, төтенше жағдай болды екен деп, мысалы ешбір жаңағы алға қойған жұмыстарымыз тоқтап қалған жоқ. Мысалы ауыл шаруашылығында мысалы өзіміздің жоспарлаған 49 миллиардтың өнімін өндіру керек болатын, бізде бір жылдың аяғына даже 49 миллиард емес 50 миллиардтан артығын орындап отырмыз. Өндіріс саласы да тура сондай жағдайда 10-12 миллиард, 10 миллиард жоспарлағанбыз, 11 миллиардтан артық жаңағы көрсеткішпен шығамыз деп жоспарлап отырмыз. Құрылыс саласында да біз жоспарлаған құрылыстың біреуі де тоқтаған жоқ. Әрине құрылыс саласында жұмысшы қолы жетіспеу деген мәселе болды. Бір мысалы үлкен компаниялармен де жаңа құрылысшылармен де сөйлессек, біздікілер қалай, мысалы басқа мемлекеттің азаматтары, Өзбекстан, Қырғызстан азаматтары, ауыл шаруашылығында да жаңағы құрылыс саласында да осыларды біз көп қабылдап, осылармен жұмыс жасаған болатынбыз. Шекараның жабуына байланысты бұлар келген жоқ. Енді олар келмеді екен деп біздің құрылыс та ауыл шаруашылығы да тоқтап қалған жоқ. Ойлаған ойларымыз, жоспарлаған жоспарларымыз түгелдей мүддеден жоспарлаған жаңа мүддемізден шықтық деп мен толық айта аламын. Әлібек Әскербекұлы, сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Сіздің айтқан әңгімеден аудан халқы өзіне қатысты ақпаратты алды деп ойлаймын. Карантин кезіндегі экономикалық жағдай, жалпы денсаулық, медицина саласымен танысты деп ойлаймыз. Құрметті көрермен, сіздер Жетісу арнасынан онлайн сұхбат бағдарламасын көрдіңіздер. Бүгін бізде қонақта Алакөл ауданының әкімі Әлібек Жақанбаев байланысқа скайп арқылы шыққан болатын. Ел аман, жұрт тыныш болсын.